елге Павладар павлодар облысы әкімінің резиденциясы мемлекетке қайтарылады нысан олдағы жасыбай көлінің жағасында орналасқан бұл ғимарат аймақтың экс әкімі болат бақауовтың кезінде алдымен сенімгерлік басқаруға беріліп кейін 161 миллион теңгеге сатылып кеткен жаңа қожайын бірден жөндеу жүргізіп элиталық демалыс үйіне айналдырады алайда табиғатты қорғау прокуратурасы 1600 метрлік ғимараттың нарықтағы бағадан әлдеқайда арзан сатылғанын анықтаған